Октагонның көк бұрышындағы жонгерді таныстырып өтейін. Оның жасы 24-те, оның бойы 173 сантиметр, оның салмағы 66 келі. Оның жеке рекорды 3 кездесуді өткізіп, үшеуінде де жеңген болатын. Ол еркін күрестен спорт шеберін үміткері, және де ММА-ден спорт шебері, Бишкектегі Альфа профи клубының өкілі Бектур Сейтали Улу, Кыргызстан. Ал енді сіздердің назарларыңызға октагонның қызыл бұрышындағы жонгерді таныстырып өтейін. Оның жасы 28-де, оның бойы 175 сантиметр, салмағы 66 келі. Осы кәсіби октагондағы бір кездесуді өткізіп, ода жеңген болатын. Ол грек-рим күресінен спорт шебері, және де ММА-мен джиу-джитсудан әлем чемпионы. Ол Түркістан Алаш Прайд және Боржар ММА клубларын өкілі. Қошеметпен қарсы алыңыздар, Бекзат Жасия, Түркістан, Қазақстан. Көк бұрыштағы жауынгерге сары қағаз, яғни салмақ мөлшерін бұзған үшін ескерту беріледі. Бірінші раунд 1. Başka bir şey yok.
Уақыт. Бірінші раунд аяқталды. The first round is over. Round two.
İslam şahı. Ben o, akurat işte. Osman Almanya da. Пошли. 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 Пош
сенікі. Орты қазір қол ойна, сол дейін, қол ойна, сол сенікі болады. Болдар нормаль кетіп жатыр. Шайлығы түспеме болды. Бөлекшілер актив болды. Су ап келе ғой, су ап келе ғой. Шығам, шығам. Секундардың бір кемшілікті қол. Thank you.
Уақыт. Тайм. Жекпе-жек аяқталды. Құрметті ханымдар мен мырзалар, бұл жекпе-жекте төрешілердің бір ауыздан шешімімен жеңіске жеткен Бекзат Жасия Қазақстан. Ортаға Алаш Прайд Түркістан клубының президенті Аханов Мұратты шақырамыз. Бекзат, на бүгінгі жеңісін құтты болсын дей отырып, және досында келген арнайы саған қолда көрсеткен біздің бауырларымызға не айтатын? Ассаламу алейкум, Шымкент. На бүгінгі Алаш Прайд турниріне қолда көрсеткен барша жанкүйерлерге алғысым шексіз. Жекпе-жек өте ауыр болды. Мен салмағым 66 ровно болғанына байланысты кішкене салмағы ауырлау болды. Менде мақсат бар. Алла қаласа мынау профи әуесқой спортты кеш бастағанына байланысты менде уақыт жоқ, ай сайын бой өткізуге дайынмын. Алла қаласа жылдың аяғына дейін или келесі жылдың басында осы Алаш Прайд 66 килограмм чемпион болам деген ниеттемін. Алла разы болсын баршаңызға. Одан кейін мынау жекпе-жекке осы жарысқа шығуыма себепкер болып қолдау көрсеткен мынау Ахан Мұрат, Садвахасов Азамат, Оралбек Бауыржан ағайларыма алғысым шексіз. Және де мынау ауылымдағы кішкентай ғана залымыздан көптеген чемпиондар шығып жатыр. Сол чемпиондардың шығуына себепкер болып жатқан мынау Ордабасы құс дәмдет фабрикасына алғысым шексіз. Осындай демеушілер, осындай ағалар осы спортта көп болсын. Алла разы болсын баршаңызға. Рахмет.